Өңірдегі 124-ші тұрғын үйде мүлік иелерінің бірлестігі құрылды. Бұл көппәтерлі тұрғын үйлерді басқарудың жаңа әдісі. Артықшылығы бір кондоминиум бір есеп шот қағидаты бойынша жұмыс жасайды. Облыстағы көппәтерлі тұрғын үйлерді басқарудың жаңа нысанына көшу және алдағы жыл тумаусымына дайындау мәселелеріне қатысты жиын өтті. Шараға басқарма басшылары, қала, аудан әкімдері және мүлік иелерінің бірлестігінің мүшелері қатысты. Толығырақ Жансай Орызбайдың сюжетінде. Маңғыстауда 1705 көп пәтерлі тұрғын үй бар, оның ішінде 1446-сы жаңа реформаға өтуге жатады. Қазіргі кезде 124 тұрғын үйде мүлік иелерінің бірлестігі құрылса, 861 жай серіктестік тіркеуден өтті. Басқосуда облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасының басшысы Бердібек Қартбаев маңызды сұрақтарға тоқталды. Келесі мәселе әлеуметтік нысандарды тұрғын үйлерді жылыту маусымына дайындау жұмыстары талқыланды. Биыл жылу, электр, газ және су желілері мен кәріз желілерін жөндеу жұмыстары жоспарлануда. Жөндеу жұмыстары мамыр айында басталып, жылыту маусымы басталғанға дейін аяқталатын болады. Өз кезегінде Бекбол Орынбасаров көп пәтерлі тұрғын үйлерді басқарудың жаңа ережелерін тұрғындар арасында түсіндіру жұмыстарын жандандыру керектігін атап өтті. Жиын соңында қатысушылар қала бойынша газ, жылу, су жеткізу, кәріз жүйелері бойынша қойылған сұрақтарға жауап берді. Ал мамандар тиісті жұмыстар жүргізіліп жатқанын айтып, алдағы уақытта да ашық диалогқа дайын екенін мәлімдеді. Жансай Жанзақ, Ролан Әметұлы, жаңалықтар.